шымкенттегі әл биләл мештің имамдары игі сүкөйт құбылды. болды аталмыш мештің бас имамы темір оралбайұлының бастамасымен нөмірі 24 саттар Ербайфатындағы атындағы орта мектептің кітапханасынан рухани имандылық бұрышы ашылды оқушылардың діни білімін арттыруға негізделген шара облыстық ішкі саясат және дін басқармасы тарапынан қолдау тапты облыстық әлеметтік бастамалар орталығы мен әл биләл мешітінің имамдары қажетті оқулықтармен қамтамасыз етті ал қазақстан шымкент телеарнасынан үздіксіз жарық көрген біз құранды білеміз бе хабарының дискіге басылып қойылған қырық көрсетілімі сол ойып тұрып Басқа діни ағымдардың жетегінде кетпеу үшін діни сауаттылықты жеттігі күн тәртібінде онда қойылған діни кітаптар қазақстан мұсылмандары діни басқармасының мақұлдауымен жарық көрген оқулықтар бастамаға үйтқы болған имам алдағы уақытта рухани имандылық бұрышын қажетті мен қамтамас қамтамасыз ету жауапкершілігін өз мойнына алды облыстық ішкі саясат және діністері басқармасының мамандары осындай игі бастама өзге мектептерге де болса деген пікірде қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мақылдаған, сондай ақ дін басқармасы комиссиясының сараптауынан өткен кітаптар орын алып отыр отыздан астам кітап осы кітаптарды оқып үйреніп алдағы уақытта балаларымыз өздеріне керекті діни әдебиеттерді пайдаланып ілімді үйренуіне бір мүмкіншілік жасадық соған бір ұйытқы болдық деп есептейміз